достар, мен бүгін сіздерге интернетте ақша табудың жеңіл жолын көрсетемін. Яғни біз бүгін файлар менеджер арқылы ақша табатын боламыз. Файлар менеджер дегеніміз не? Файлар менеджер дегеніміз ол, яғни сізде егер бір файл болатын болса, және де сіз ол файлыңызды өзіңіздің достарыңызға жібергіңіз келсе, сіз өзіңіздің файлыңызды аласыз да файлар менеджерге жүктейсіз біріншіден. Одан кейін олар сізге ссылка береді. Егер сіз сол ссылканы өзіңіздің достарыңызға жіберсеңіз, және де бір адам соған кіріп сіздің файлыңызды жүктесе, сізге 3-те 2 рубль түсіп отырады. Ол яғни 15 теңгедей. Ол жобаның аты Disk Space деп аталады. Яғни бұл жерде біріншіден бізге бұл жерде тіркелу керек болады. Регистрация дегенді бастамыз. Одан кейін мына жерге бізге логин керек. Логин керек. Және де бізге email почта керек. Сіз өзіңіздің email почтаңызды жазасыздар, ал мен болса уақытша email алайын. Осы жерге өзіңіздің email-ыңызды және де бізге Kiwi кошелек керек болады. Плюс 7-тен бастап жазасыздар. Одан кейін яғни робот дегенді басасыздар да, зарегистрировать дегенді басасыздар. Болды. Енді бізге хат келеді email-ге. Кішкене күтеміз. Келді. Енді осы ссылканы басамыз. Міне, енді бізге тек қана паролімізді қою керек. Одан кейін оны қайталаймыз. Одан кейін завершить регистрация дегенді басамыз. Мына жерге қайтадан өзіміздің email-ымыз, мына жерге қайтадан паролімізді жазамыз. Одан кейін яғни робот дегенді басамыз да, VT дегенді басамыз. Болды. Әзірше бізде 0 рубль. Енді мен сіздерге ол жерде қалай көп ақша өте көп ақша табу керек екенін көрсетейін. Ол үшін бізге YouTube канал керек өзіміздің. Және де мысалға қазіргі ең өте қатты дамып жатқан ойындарды іздейміз. Мысалға Counter Strike, болмаса Warface деген сияқты. Және де соларға чит іздейміз. Чит на CS 1.6 мысалға. Осыны кіреміз де, осы жерде қайсында ең көп просмотр бар, мысалына да 52 000 просмотр бар екен осы видеода. Осы видеоны өзіміздің каналымызға жүктейміз. Ең бірінші осы видеоны өзімізге бастырамыз. Одан кейін барып осы видеоны өз каналымызға жүктегеннен кейін астында мына ссылка тұр. Скачать чит бесплатно деп тұр. Осының орнына сіз өзіңіздің ссылкаңызды қоясыз. Ол қалай? Мысалға өзіңіздің личный кабинетке кіресіздер де, сосын загрузка файлов дегенді басасыздар. Одан кейін любой бір файлды алып осы жерге қоя саласыз. Міне. Одан кейін сізге ссылка беріледі. Мынаны басамыз. Одан кейін міне. Осы ссылканы алып, егер сіз өзіңіздің видеоның астына осылай қойсаңыз, скачать чит бесплатно деп осы жерге қоясыз. Одан кейін соларға сол ссылкаға кіріп, осыны бастырады елдер. Одан кейін сізге 3-те 2 рубль түсетін болады. Қараңыздар міне. Осыған кіріп скачать дегенді басса, сізге ақша уже түседі. Мен қазір сізге өзімнің жеке аккаунтымды көрсетейін. Мен де бұл жобаға жақында келдім. Бір аптаның көлемінде маған 88 рубльдей түсті. Менде бар жоғы 14 файлдай бар. Қазір көрсетейін соны. Вайти дегенді басамыз. Әзірше менде 0. Маған кеше ғана сағат түнгі 12-лерде менен 88 рубльімді алып менің өзімнің кошелегіме жіберді мына. WebMoney кошелегімді. Историяны қарайтын болсақ, бізге үші күні 12-де Disk Space-тен 88 рубль келіп түскен. Ал енді личный кабинеттен менің файлдарымды көрсетейін. Менің файлдарымда мысалға өте көп емес. Мысалға мына файлды менден 12 адам басқан, сол үшін маған ақша маған берген. Видеоны көргендеріңізге көп рахмет. Менің каналыма тіркеліңіздер және де лайк басыңыздар. Астында ссылканың бәрі болады осы жерде. Соған басып тіркеліңізге болады осы сайтқа.